Ұстаз – ұлағатты есім. Күн сәулесі өмірге қандай жарық берсе, ұстаз есімі де шәкірттерге күндей жарық береді. Ақырын жүріп анық бас, еңбегің кетпес далаға, ұстаздық еткен жалықпас, үйретуден балаға деп Абай атамыз айтқандай, шәкірттерінің өзінен озғанын қалаған ұстаздар қауымы, мерекелеріңіз құтты болсын! Жаралған жақсы үмітпен мұраттардан, жансыздар әлдилеген шуақты арман. Жатталсын есімдерің жан жүректе, адамның аяулы әні сияқталған. Ғұлама, білгіш ғалымнан, оқушы жас жалыннан, мархабатты ойшылдан, мал өсірген қойшыдан, жазушыдан, ақыннан, ғарышкерден, батырдан, өнер асқан актердан, ырыс қазған шахтердан, мың бұралған бишіден, ой тербеткен күйшіден, оқыған жас кәріден, оқушының бәрінен ұстаздарға мынау. Білімнің кәусар бұлағын жүресің құйып санама. Біз үшін сенсің мұғалім, ұстаз да, ғылым данада. Қыр сырын зерттеп заманның, ұлылығын айтып бабамның, өнеге өріс беретін бар үмітім сенсің адамның. Сағыныш сазын толқытқан, арнамақ сөздің мәйегін, шәкірттерін оқытқан, келіп тұр жолдап сәлемін. Өмірдің ұғып тереңін, өркен жайған қанатың, қабыл ал жолдау сәлемін, құлақта сенің әр үнің.